Сәлеметсіндерме, балалар, 5-ші сыныптың адам және қоғамы сабағы басталуға әзір болды. Балалар, сендер кітап дәптерлеріңді шығарып, сабаққа белсенді қатысыңдар. Бүгінгі біздің көретін сабағымыз, отанымыздың тарихын, мәдениетін қалай білеміз? Біздің бүгінгі әңгімеміз моңғол мемлекеті, моңғолдардың көптеген мыңдаған жылғы тарихы бар екенін сендер жақсы білесіңдер. Біз тарихымызбен мақтанамыз, ал сол тарихымызды қайдан қайтып тауып білер екеміз. Біз жеке адамның туу туралы куәлік арқылы сол адам жайлы ақпарат беруге болады. Олай болса, отанымыздың тарихын білместен бұрын жеке адамның өзінің туу туралы куәлігін қайдан қалай білуге болатын жайлы жаттығу жасайық. Енді біздің жұмыстайтын жаттығуымыз туу туралы куәлігіндегі ақпаратты пайланып, куәлік иесінің тарихын жазыңдар. Мұнда руы, әкешесінің аты, аты жөні, регистрі, жасы, жынысы, туған жыл, ай күні, қайда толған туралы ақпаратты жазады екенбіз. Олай болса, жеке адамның жөніндегі ақпаратпен бірдей еліміздің ақпаратын біз қайдан алып білуге болады. Алдымен оқулықтағы тарихи ескерткіштерді заттарды тарихымызды біліп алайық. Оқулықтың 48-ші бетіндегі тарихымыз жайлы қызықтайық. Моңғол елінің жер картасын мұғалімдерін тақтаға орналастырды. Еліміздің қай жерлерінде қандай ескерткіш бар екенін біліп алайық. Ямаң-Ус жартысының суреті. Қауд аймағының Уйынш-Алтай сумының арасында орналасқан. Ямаң-Ус жартасында үш атқа жеккен күймелі арбаның суреті. Қауда аймағы жер картасының мына жерінде орналасқан. Қауд аймағының мұғалімдерін көрсетіп тұр. Бұл Қауд аймағының Уйынш-Алтай сумының арасында дегенбіз. Сумның суретін мұғалімдерін көрсетіп тұр. Бұл Уйынш-Ал келесі Алтай сумыны. Бұл екеуінің шекараласында орналасқан. Ямаң-Ус шекарасы тарихи ескертуіміз. Тақтаға мұғалімдерін орналастырсын. Енді ақпарат берейін. Алтай сомының оңтүстік қараған 10 метр биіктікте қауырға жартасы 100 метр шақырымынан өте анық көрінеді. Ямаң-Ус жартасында ит, ешкі, садақ атқан адам, садақ атты адам, ат мініп қолына қару жарақ ұстаған адам, жылқы түйе, мұртаңба, арбаны бейнелеген екен. Ямаң-Ус жартасының ортасында үш атты түйме бейнелеген. Арбаның алдында садақ көтерген садақшы және оның артында атты ер адам бейнеленген. Кескіндеме шевердің шеберлігімен қатар үш атқа жеккен күймелі арбаның суреті бейнелеген. Зерттеушілер бұл күну дәуірінің тарихы ескерткіші деп анықтаған. Және де тағы бір тарихи ескертуіміз тас құрал аркелектор тарих зерттеушілер үңгір және өзен көл бойынан ертедегі адамның қолымен жасалған тас құралдарды тапқан. Бұл көптеп кездесетін тас құрал дәуіріне жататын құралдар. Тарихқа дейінгі уақыттан басталып 2,5 миллионға жыл бұрын азамат тұқымдасына жатады. Тасты өткір, үшкір шығарып, аң аулап, жер қазу сияқты күнделікті өмір тіршілігіне көп керектенген. Бұл кезде жануарлардың сүйектері де қолданылған. Олар қазба жұмыстары кезінде табылған. Мыңдаған тас құралдарымен салыстырғанда сүйек құралдары сирек қолданылады. Бұл ежелгі адамдар қолданған тас пен металдармен гөрі сүйектер әлдеқайда нәзік болғандықтан сирек керектенген екен. Тас дәуірінде металдармен жұмыс жасау адамның нақты мүмкіндіктерінен әлде қайда жоғары болатын. Тас дәуірі үш археологиялық кезеңдердің алғашқысы және тарихқа дейінгі адамдар қолданған заттар бойынша үш кезеңге бөлінеді. Бірінші кезеңі тас дәуірі, екі қола дәуірі үште, төмір дәуірі деп үшке бөледі. Келесі тарихи ескертуіміз Орғун-Сингхір үңгірі. Бұл Қауд аймағында орналасқан. Енді барлығымыз Орғун-Сингхір үңгірімен қысқаша саяхаттайық.
Қысқаша мәлімет берейін. Қауды аймағының Маңқын сумында орналасқан. Моңғолияның 9 кереметінің бірі ретінде танылды. Маңқын сумынан 25 километр қашықта ақшыл соры түсті мәрмәрден құралған. Ішкі биіктігі 15 метр. Үңгірдің қабырғасында айдахар, мүйізді, ақбөпе мен түйе құс сияқты көптеген жануарлардың суреттері орналасқанын көрген шығарсыңдар. Келесі ескерткішіміз Шыңғыстың тас жазуы. Көшенің биіктігі 202 сантиметр, ені 74 сантиметр, қалындығы 22 сантиметр. Ежелгі тарихи ескерткішіміздің бірі. Қазіргі кезде Санкт-Петербургтің Эрмитажында сақталған. Бұл көше Шыңғысханның інісі Хасырдың ұлы Есігөнге арнап орнатыпты. Үрлінгі қырандыларынан Хондуэн өзенің ағып жатқан жерінен табылғанын жергілікті аудармашылар Шыңғыс ханның алғашқы екі сөзін оққаннан соң Шыңғыс хан жазуы деп атайды. Жазуы бар бұл ескерткішті 1225 жылы монғолдар Орта Азияның елдерін жаулап алған мерекесіне белгілеп, Муха Шашихой деген жерде ұлы төрелер құрылтайы болып той істегенде сата қатып, Есігөнге мерген 335 құлаш жерге жебе атып, озған құрметіне орнатыпты. Келесі тарихи затымыз монғолдың құпия шежіресі. Бұл кітапта ол монғол мемлекеті орнаған алғашқы кезеңі немесе 1100 жылдың соңғы кезеңінің қал ақуалын бейнелеп жазған. Монғолдың құпия шежіресі монғолдың шығу тарихынан бастап Шыңғыс ханның қайтыс болғаны, Үгедей ханның таққа отырғанын әңгімелеген. Барлығы 12 тараудан тұрады. Алғашқы 10 тарауыз Шыңғыс ханның қайтыс болғанынан кейін тышқан жылы немесе 1228 жылы. Соңғы 2 тарауы Үгедей ханның қайтыс болғаннан бұрын 1240 жылы жазылған 12 тарау екен. Келесі тарихи заттар бұйымдық және мәдени құрылдарды теледидардан көріп тұрсыңдар. Бұйымдық және мәдени мұралар мұны тарихшылар зерттеп тауып біздерге таныстырады. Бұйымдық және мәдени мұралар. Тарихи ескерткіш заттардан тарихымызды біліп алдық. Білімімізге сүйене отырып, сендер екі сұраққа жауап беріңдер. Бірінші сұрақ. Тарихи ескерткішті мұралар жойылып кетті деп ойлайық. Қандай кері әсер пайда болады? Сенің ойынша. Сұрақ екі. Жоғарғыдағы суретке зер салып, тарихи мәдени ескерткіші жерлерді қайтып қорғау жөнінде жазыңдар. Оқулықтан басқа біз білмейтін тарихи ескерткіш жәдігерлері жайлы білейік. Бұғын көші Төу аймағының Их Тәмір сомының байын саған өзенің аяғында Алтай Сандыл тауының етегінен табылған Бұғыт көші суретін тақтаға орналастырайын. Арқыңғай аймағының жер картасын көріп тұрсыңдар. Арқыңғай аймағындағы Их Тәмір сомының байын саған өзенің жанында. Бұл туралы ақпарат айта кетейін. Бұғыт көші
Қола және темір қару жарақ кезінде жәдігерлердің бірі бұл сопа тасты жүндеп, ұлы бұғының суретін бейнелеген үшін бұғы мүсіні деп атаған. Маңғол елінде шамамен 505 бұғы мүсіні бар. Оның 468-і Арқанғай аймағында. Арқанғай аймағының Ихтәмір сомының Байын саған өзенінің аяғы Алтын сандыл тауының етегінен табылған бұғы мүсіні. Алдыңғы жағынан күн мен бұғы нақты суреттеген мүсін екен. Келесі ақпарат тас дәуіріндегі. Бұл Сукуатар аймағында Мүңг хан сомының Остан Борғыста да жаңа тас дәуірінің қонысы деп аталады. Бұл сол кездегі адамдардың тіршілік жасап жатқан дәлелдейтін тас дәуірі. Тас дәуірінде істеген тамақтың қалдығы және адамдардың керектенетін заттарының табылған жері екен. Бұл Сукуатар аймағындағы Мүңг хан сомының Остан, Бостан, жаңа тас дәуірінің қонысы. Біз алдыңғы сабағымызда Моңғол елінің көрікті әсем жерлерімен саяхат жасау барысында Мелкей хат тасымен танысқан болатынбыз. Олай болса, сол сабақты пысықтау үшін Бақа жартасын қайталаймыз. Бақа жартасы Улан Батырдан 65 км жерде орналасқан. Қорық тірішінің жерінде. Мұғалімдерің Улан Батырдың жер картасын кіргізді. Улан-Батыр қаласы орталықта. Улан-Батырдан 65 км жерде өте ерекше табиғаты бар бақаш тәрізді деп аталатын биік жартастар. Осы жартасты ата-бабамыз бұрын мүңгім цехо көміс жартас деп атағаны Қорық тірішінің ұлттық саябағы Хан Кенте туристік ортасында биіктігі 24 метр. Отанымыздың тарихы мен мәдениеті жайлы білдік. Енді білімімізді пысықтап бір жаттығу жасайық. Бір, түміңдегі екі сөйлемді оқыңдар. Қайсысы сізге тарихты аңырақ баяндайды? Неліктен? Бірінші жаттығу, әр кім өзінің өмір баяны тарихын біледі. Мысалы, мен 2011 жылы туғам, қазір есейдім. Келесі сөйлем. Әркім өз өмір баянының тарихын біледі. Мысалы, мен 2011 жылы туғам, қазір 9 жастамын, екі сөйлемді салыстыр. Екінші сөйлем, біздің өлкемізде бұдан сан мыңдаған жылдар бұрын адамдар өмір сүрген. Ұлы Моңғол мемлекеті ертеде орнаған. Келесі сөйлеміз, біздің өлкемізде осыдан 700 мыңдан 800 мың жыл бұрын адамдар өмір сүрген. Ұлы Моңғол мемлекеті 1260 жылы орнаған. Екі сөйлемді өзара салыстырыңдар. Екі сөйлемді салыстырғанда бізге нақты тарихты беріп тұр ма? Олай болса, сендердің жазғандарыңызға сәйкес келіп тұр ма? Әр кім өзінің өмір баянын білетін, мысалы, мен 2011 жылы туған қазір өсейдім деп айтқан, немесе қазір 9 жастамын деп айтқаны дұрыс па? Және біздің өлкемізде бұдан сан мыңдаған жылдар бұрын адамдар өмір сүрген деген дұрыс па? Немесе 750-ден 800 мың жыл бұрын адамдар өмір сүрген дұрыс па? Және де Моңғол мемлекеті ертеде орнаған дегені деп айтқаны дұрыс па? Әлде Ұлы Моңғол мемлекеті 2006 жылы орнаған дегені дұрыс па? Сендердің жазғандарыңызға сәйкес келіп тұр ма? Келесі екінші тапсырманы орындайық. Уақыт өлшейтін бірліктерді кішісінен үлкеніне қарай орналастырыңдар. Онда сағат, минут, секунд, 10 жыл, тәулік, ғасыр, жыл, ай, апта, мың жыл.
кішісінен үлкеніне қарай орналастырыңдар. Үшінші тапсырма. Тапсырманы орындағынан кейін сұрақ бойынша әңгімелесіңдер. А. Тарихи уақытты өлшейтін қандай бірліктер пайдаланады? Неліктен? Б. Тарихи уақытты түсіндір. Бір жыл, 365 тәулік тағы басқа. Енді үй тапсырмасын берейін. Өз жерлерінің тарихы мен мәдениетін жер картасына белгілеп жазыңдар. Сабаққа белсенді қатысқан балаларға рахмет. Балалар, сендер қолдарыңды тұрақты жуып, ауыз маскаларыңды қадап жүріңдер. Сау болыңдар.